Алло, иә, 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 қалайсың, ей, бауырым? Иә, иә, пирамидада отырмын. Е, қайдағы Астана, қуасың ба? Е, Түркістандағы пирамида ше, өзіміздің ана қар жауса көрініп тұратын, а, қара торғай сияқты үйшігі бар. Иә, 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 содамыз. Неғып отырсың? Дежурство, дежурство. Иә, жаңа жыл күні тұзым жеңіл ғой, білесің ғой, бауырым, тұзым жеңіл. Менің былтыр да сондай болған. Анау командиріміз Сахана екеумізге дежурство болды екен, ал мен шурифа ойнап ұтылып қалдым, прикинь. Саған күлкі. Мен хотя бойдақпын ғой. Мына ағамыз отыр, Бөкең, бес бала шағасы бар. Дежурство, аха. Ей, үйде манты істеп жатыр. Мына кішкентай балам ойыншыққа заказ берген еді. Мына қошқар мен теке. А, иә, иә. Жүде осы мультфильм жақсы көреді. Әдейі өзім жасаттым. О, бәке, Заказ бұл бер. мультикті бәрі жақсы көреді ғой, мен де жақсы көремін. Е, әсіресе ана жері бар ғой, анау «Ей, баяқ жей бермейміз бе» деген жері бар ғой. Ана бұғаның қасқырларда «Қазір сендерді өтет қыламын» дейтін жері. Ә, бәке, қатырасың. Алло, алло, е, ұйықтап қалған жоқсың ба? Е, биылға қалмай үйленеміз де. Жаңа жылдан кейін үй береді деп жатыр, ей. Үйлену оңай, үй болу қиын дейді. Өзің білесің. Е, бар ғой, қыздар көп, қыздар көп, красавчикпіз ғой, білесің ғой. Тәуекел Муслим деген бар ғой, вообще ойнамай қалады қасымызда. Е, үй алып, бар, үйленсем не деймін да енді. А, дұрыс па, бөке? Үйде манты жасап жатыр. Қазір, қазір, қоя тұршы. Тұрсын мынау. Қазір, қазір. Қазір, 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 қоя тұр, қазір. Полиция бөлімшесі тыңдап тұр. Площадьта тез жет. Қай жерде? Площадьқа, мында бір апаның немересінің аққаласын бұзып кетті. Аққаланы бұзып кетті? Иә. Қардан жасалған ба? Иә, бұзақылар бұзған. Бұзақылар? Иә. Қазір. Әке, а площадьта бар ғой, бір әженің баласын аққаласын бұзып кетті бұзақылар. Не істейміз? Ей, аққаласымен қоса құрып кетсінші. Үйде манты істеп жатыр, түсінесің ба, манты. 111, 111, жауап бер. Қой, жақсы, жақсы. Алло. Иә, айта бер. Қазір, бір минут. Бір минут. Бөке, лаваш алып келейін ба? Турецкий. Түсінші мені, үйде манты істеп жатыр. Барып келейінші мен. Оливье салатымен қосып әкеліп беремін саған. Е, бәке, мантысын емес, лаваш алып келейін. Жат саған. Түсінші мені. Балам мына ойыншыққа заказ берген. Мына көрдің бе, қандай томпақ, әдемі. Кірем да, 12-ні қарсы аламын да, қайтып зу етіп барып, зу етіп келемін. Е, бәке, қазір қылмыскерлер ұстаңдар. Мысалы, ЧП болып қалса ше, не істеймін? Ей, қаяқтың ЧП, қайдағы жоқ, шақырмай отыршы. Мені іздейтін болса, телефонмен дауысым кішкене өзгерді, жаңа қошқар мен теке болып жатқан едім ғой, сөйтіп жауап бере сал. Ой, бәке, мен әртіс емеспін ғой. Е, одан соң лаваш алып келейін, лаваш жей саламыз, бұл күшті. Турецкий, әдемі. Ой, барам да қайтам, балама мынаны беремін де қайтам. Жарам, ей, манты әкелемін саған, оливье салат әкелемін. Е, маған лаваш керек, лаваш алып келіңіз. Лаваш, ей, манты әкелемін деймін мен саған, манты, оливье салат, бауырсақтарымен. Ой, бәке, қоймадыңыз ба? Жарайды. Манты. Жарайды. Айналайын, жарадың, ей, сарбазым. Жарайды, жарайды. А, бөке, лаваш, лаваш. Сәлем, Түркістан! Сәлем. Жаңа жылда дежурствоға түсіп қалған әріптестерімізге амал жоқ дейміз. Жұмыстарыңызды абыроймен өткізе беріңіздер. Иә. Жаңа жыл құтты болсын! Құтты болсын.